Assalomu alaykum, qimmatli teledar ko'rarmendir. O'zlaringiz bilan birga arnoyi chiqarilim xabarining kezek soni. Bugun bizning tushirilu to'g'imiz Turkiston qalasining infraqurilm va kommunikatsiyalar bo'limi boshchisi Buxarbayev Ersayit Ermekov bilan suhbatlashuvning reti tuvib o'tir. Ersayit Ermekov, jalpi o'zingiz boshqarib o'tirgan bo'limning 9 oyda atqargan jumisiga qisqacha to'xtalib o'tsangiz. Prezidentimiz, elbasimiz o'sha qalaga o'ta o'zining erkin nazarin burib o'tir. Мен ойлайм, содан кейін біздің мына қаламыз қарқынды дамып келе жатыр. Өте қысқа мерзімде осындай жаңа қала салынып жатыр. Сосын мына инфраструктура жүйесіне қатты көңіл бөлініп жатыр. Себебі жаңағыдай тұрғындарға орысша айтқанда комфортные условия дейді ғой, жайлы жағдай. Жайлы жағдай жасалып жатыр. Жаңағыдай ауыз суы, электр жарығы, жылуы, табиғи газы, барлығы қолжетімді болу керек. Ол жаңағыдай еш жаққа барып жаңағыдай ол нәрсені іздеп жүрмеу керек. Ол әр нәрсе жаңағыдай сол инженер жүйелерге сұраныс қанағаттандыруымыз керек. Ол жылдан жылға сондай жоспар қойылып келе жатыр. Сол жоспарға сәйкес біз орындап келеміз. Енді ол бірден болатын нәрсе емес, енді түсінікті нәрсе. Ол кезең-кезеңмен жасалатын нәрсе. Қазір мысалы, бізде қала тұрғындары жол сұрап жатыр, асфальт жол сұрап жатыр. Бірақ біз қала тұрғындарына түсіндіріп жатырмыз. Бірінші кезекте мына инженерлік инфрақұрылым жүргізбей жол салуға болмайды. Себебі ертең жолды салсақ, я жолды салу оңай. Ол тез болатын нәрсе инженерлік инфрақұрылымға қарағанда. Тезірек болады жол. Бірақ жолды ертең салып алып, оны ертең қайтадан канализация жүргіземіз деп, су жүргіземіз деп қайтадан қазатын болсақ, ол жаңағы біріншіден бюджетке зиян келтіреміз, екіншіден ол жаңағы дамуымызға кері әсер береді қаламыздың дамуына. Сол себепті біз жаңағы тұрғындардан да сұранатынымыз қолайсыздықтары үшін кешірім сұраймыз, жаңағы шыдамдылық танытуды сұраймыз. Ол мынау өзіңіз білесіз, мына қасымызда тұрған Шымкент қаласының өзі бірнеше ғасырдан бері дамып келе жатқан қала болса да әлі сол даму үстінде келе жатыр. Біз онымен біз салыстыратын болсақ, біз кеше 2019 жыл тек қана облыс орталығы болып құрылдық. Содан бері жасалып жатқан жұмыстар. Осы қыруар жұмыс атқарылды. Соның бір соңғы 3 жылдың ішінде сонда бір үлкен нәтижелерге жетіп жатырмыз. Енді мен ойлаймын, тағы бір 3-5 жылдың ішінде сол қазіргі істелініп жатқан жұмыстардың жемісін көре бастаймыз. Қазір мүмкін жаңағы несін көрмей жатқан шығармыз, бірақ сол 3-5 жылдың ішінде соның нәтижесін біз көреміз. Мынау еккен талымыздың нәтижесін, мынау жүргізген құбырларымыздың нәтижесін, сулардың нәтижесін, мынау климаттың өзгеруін сол кезде біз байқай бастаймыз. Ерсейіт Ермекұлы, мынау рухани астанамызда ең бір өзекті мәселенің бірі мынау тұрғындарды сапалы электр энергиясымен қамтамасыз ету. Осы бағытта мынау бағаналарды алмастыру, электр желілерін жаңасына, заман талабына сай ыңғайластыру бойынша қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Жалпы мынау қазіргі таңда мынау қаланың дамуы қарқынды түрде жүріп жатыр. Мынау Түркістан қаласы Түркістан облысының орталығы болғаннан бері бір шама жұмыстар атқарылды. Атап айтқанда мынау электр желілерін дамыту, су жүйелерін жаңалау, кәріз жүйелері, мына канализация дейміз, кәріз жүйелерінің құрылысын жүргізу, жалпы мынау халыққа, тұрғындарға тұруға ыңғайлы жасау мақсатында мынау қаланың микроклиматын өзгертуге, жаңағыдай көгал егу, тал егу, сондай бірқатар жұмыстар атқарылды. Өздеріңіз білетіндей мынау біздің қаламыздың тұрғындар саны күн санап артып келе жатыр. Қазір соңғы санақ бойынша біз 200 мың, Түркістан қаласында 200 мыңдай тұрғыны бар. Нақты айтатын болсақ, қазіргі таңда мынау Түркістан қаласының электр желілеріне келетін болсақ, тұрғындар 99
пайызға электр желігімен қамтылған. Бірақ оның ішінде жаңағыдай сапалы электр энергиясымен бізде 85 пайызы қамтылып отыр. Ол дегеніміз мынау кейбір жерлерде жаңағыдай электр қуатының күші төмен, бұрынғы жаңағыдай совет өкіметіне тартылған сымдармен, ескі бағаналармен, столбылармен тұр. Оны біз кезең-кезеңмен ауыстырып жатырмыз. Кезең-кезеңмен жұмыстар атқарылып жатыр. Ол бірнеше кезеңге бөлінген өзі электр бағананы ауыстыру жұмыстары. Нақты айта кететін болсақ, бізде қала аумағында 1286 трансформатор бар. 1415 шақырым электр желісі бар. Солардың қазір біз жаңалау жұмыстарын атқарып жатырмыз, трансформаторларды. Қазіргі заманауи типтегі қалалық трансформаторларға сырты жабық, арнайы қорапта болады. Сол сондай жаңа типтегі өзіміздің мынау Кентау трансформаторлық заводынан алынған өзіміздің отандық өнім. Соны мына қала тұрғындарының жаңағы электр жарығын сапалығына жаңағыдай мән беріп, сондай электр сосында электр желілерінде қазіргі заманға заманауи СИП кабеліне, мынау жаңағы бұрынғы электр желілерін білесіздер, кәдімгі ашық агалионный дейді ғой, орысша ашық сымды электр желілері тұғын, жаңағы жел тұрса, жаңағы болмаса бір апатты жағдай болса бір бірімен айқасып сөйтіп өшіп қалатын. Ал қазіргі заманауи электр желілерінде ол СИП кабель жаңағы сыртында изоляциясы бар, жаңағы ол мынау ауа райының қолайсыздығына жаңағыдай төтеп бере алатын заманауи сымдар. Биыл бізде электр желілері бойынша 6 нысанда құрылыс жұмыстары жүргізіліп жатыр. Мынау ауа сымдарын, жаңағыдай ауамен өткен бағаналарды, жаңа қала көркін архитектуралық келбетін жақсарту үшін қазір бүкіл әлемдік тәжірибе бар. Электр сымдарын жер астымен алып өту, жер асты кабелі арқылы. Сол бойынша біздің қалада да сондай жобалар іске асып жатыр. Биыл бізде сондай 6 жоба бар. Мынау жаңа қала орталығы, одан қалса мынау біздің бұрыннан тұрып келе жатқан мынау Тауке-хан, Ерубаев көшелеріндегі сымдарды жаңағыдай бағаналарды азайту үшін көшелердегі жер астымен қазіргі заман талабына сай электр сымдары ауыстырылып жатыр. Ол дегеніміз мынау біздің көшеде ілініп тұрған сымдарымыздың санын азайтамыз. Бағаналардың бәрін алып тастаймыз. Сонда мына біздің үйлердің болмаса бір ғимараттардың алды ондай сымдардан басқа нәрселерден ашық болады деген сөз. Электр қуаты бізде 100% қамтылып отыр деп айттық, бірақ оның да сапасы, ескі желілерді жаңа желілерге ауыстыру, оны да ол жерде айта кететін жағдай, облыстық жарық транзит мекемесінің балансындағы электр желілері бар, біздің коммуналдық меншіктегі электр желілері бар. Облыстық жарық транзит мекемесі өз есебінен өзінің инвест бағдарламасы бар, жылда электр желілерін ауыстырады, одан бөлек трансформаторларын өз есебінен ауыстырып жұмыстарын атқарады. Одан бөлек біздің коммуналдық меншіктегі электр желілерін біз бюджеттен қаржы қарап, бізде соның жұмыстарды атқарамыз. Онда осы толықтай 25 жылға дейін аяқтаймыз деген сонда жоспар бар. Түркістан қаласында мынау коммуналдық мекемелер бар, жеке тұрғын үйлер бар, жалпы мынау Түркістан қаласын кәріз жүйесімен қамту бағытында қандай жұмыстар атқарылып жатыр?
Одан бөлек бизде қазір мына канализация жүйесі, кәріз жүйесін жүргізіп жатырмыз. Кәріз жүйесі бізде 30% облыс орталығы болмай тұрған кезде қалада 27% құрап отқан канализация жүйелері. Қазір бізде 30% құрап отыр. Бірақ бізде осы қарқынды кәріз жүйелерін дамыту бойынша қарқынды жұмыстар атқарылып жатыр. Жалпы 2019-дан бері бір шама жұмыстар атқарылған. Атап айтсақ, үш нысанның құрылысы уже аяқталып, мынау қазір пайдалануға берілген Отырар мөлтек ауданындағы Отырар мөлтек ауданы өзі бірнеше кезеңге бөлінген, соның бірінші кезеңі Отырар мөлтек ауданында құрылыс аяқталып, қазір орталық кәріз жүйесіне қосу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұл аяқталғаннан кейін пайдалануға беріледі. Одан бөлек бізде Тұран мөлтек ауданындағы и жаңа 21-ші кәріздік насостық станция бар, сол іске қосылды. Одан бөлек ағымдағы 2021 жыл басталған 2022 жылға өтпелі нысандар бар. 6 нысанның қазір толық жұмыстары атқарылып жатыр. Республикалық бюджеттен қаржы қарастырылған. Мынау ұлттық қордан. Сол қаржыға біздің қалада атап өтетін болсақ, мынау Яссы шағын ауданындағы Ждыхат тұрғын алабы бар. Сол тұрғын алапта одан бөлек мынау Тұран, жаңа айтып кеттім, Тұран бірнеше кезектен тұрады деп, жаңа бірінші кезегі аяқталды. Енді Тұран мөлтек ауданы екінші кезеңінің жұмыстары атқарылып жатыр. Одан мынау Яссы Шавғар шағын ауданында кәріздік канализациялық құбырлар жүріп жатыр. Одан бөлек мынау ортақта жүріп жатыр бізде, сосын Отырар шағын ауданының екінші кезеңі жұмыстары атқарылып жатыр. Одан бөлек мына бізде Бірлік деген елді мекен бар. Сол Бірлік елді мекенінде канализация құбырларының құрылысы атқарылып жатыр. Жалпы бізде осындай қалада қазір ауқымды жұмыстар жүріп жатыр. Осыны жаңа сіздерді пайдалана отыра мен ана қала тұрғындарына айта кетейін деген сұранысым. Мынау қазіргі таңда мына қала көшелерінің барлығында жаңағы жер қазба жұмыстары атқарылып жатыр. Тұрғын түсінеміз, тұрғындарға қолайсыздық жағдай әкеліп жатырмыз. Жаңағыдай қазып көшелерін жаңағы жүріп тұруына ыңғайсыз жағдай болып жатыр. Соны тұрғындардан сұранатын едім, түсініспен қарауды. Біз оны жаңағы қысқа мерзімде ертерек жаңағы канализация желілерін жүргізіп, ертерек жолдарды қалпына келтіруге жұмыс атқаратын боламыз. Бұның бәрі мына өздеріңіз білесіздер, қаланың дамуына байланысты, бұл облыс орталығына болуына байланысты қазіргі таңда сондай талап бар, жалпы экологиялық та талап бар. Себебі мынау қазір канализация болмаса тұрғындар септик пайдаланады. Ол септик біздің жаңағыдай жерасты суларына кері әсерін, жаңағы зиянын тигізеді. Жалпы экологияға келтіретін жаңағыдай иісі бар, басқасы бар, зиян келтіреді. А канализация жүйесі болса, ол канализация жаңағыдай канализация құбырларымен қаланың сыртына шығарылып, қаланың сыртында очистительный сооружение бар, кос дейміз, тазалау станциясы. Сол жақтан толық жаңағыдай тазаланып, таза су шығады. Ол таза су жаңағы неге егістікке қолдануға болады. Сондай жұмыстарға пайдалануға болады. Канализация жүйелерін 2025 жылдың соңына қарай 85%-ға жеткізу жоспарлап отырмыз. Қазір бізде 32% болса, соны біз 25 жылға дейін 85%-ға жеткізу. Ерсей Ермекұлы, жалпы мынау түркістандықтарды көгілдір отынмен қамту бағытында қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Қазірге дейін халықтың қанша пайызы толықтай осы газбен қамтылды? Түркістан қаласы 100% көгілдір отынмен қамтылған десек, артық айтқан
айтканбыз эмес, себеби биз 2019 жылдан бери барлык аудандарга газ кубуру тартылып койгон, бир нече кезеңден турган, ошол кезең-кезең менен газ кубурлар тартылган. Энди кезекте бизде калып аткан үйлөрдү газга кошуу маселеси. Бизде калада 40 миңден астам абонент бар. Сонун казыр бизде 38642 абонентке биз газ берип отурбуз. Ол 95% каланын 95% курап отур. Одан бөлөк бизде жаңа бос участкалар бар. Энди жаңадан конустанган көшөлөрдүн үйлөрү бар көшөлөрдө. Солар камтуу боюнча биз казыр жумуштар аткарып жатабыз. Бизде арнайы жоба бар. Сол калып кеткен и жаңадан конустанган үйлөргө газ кубурларын тартуу боюнча казыр жумуштар аткарып жатабыз. Жалпы ондай бизде калада 500'ге жуук сондай абонент бар деп биз санап эсептеп отурбуз. Бирок ол сан жаңагыдай көбөймөсө көбөйөт. Себеби жаңагыдай күндөн күнгө бирөө үйүн салып жаңадан конустанып жатат, ол үйгө газ кошуу керек болот, башка сондай маселелер бар. Энди биз казыр бизде 380 үйгө газ кубуру тартылып жатыр. Ол эсик алдарынан газ кубурлары өткөн негизи, бирок сону жанагы ШРП дейбиз, газ ящигин орнотуу, болмаса бир үйүнө дейин тартып берүү, эсик алдына дейин тартып берүү маселелери. Негизи колдоностагы Казакстан Республикасынын заңдарына сайкес мамлекет ар үйдүн чек арасына дейин газ тартып берүү керек. Ол чек арадан ары ката жанагы үйүнө дейин ар жеке тулга болмаса заңдуу тулга өзү тартып алып баруу керек газды. Сондай жумуштар аткарып жатабыз. Газ казыр стабильно тұрғындарға беріліп жатыр, қамтылып жатыр. Қазір мынау жалпы Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғамымен бірлесіп біз осы газдың өндіріс орындарына жеткізу бойынша жұмыстар атқарып жатырмыз. Бірқатар жұмыстар ол өзіңіз жаңа айтып кеткендей мынау біздің индустриалдық аймақ бар. Одан қазірсінде қаланың ішіндегі кафе, ресторандарымыз бар. Олардың бәріне жаңағыдай газ қуаттылығы жеткілікті объемда бізде қалада бар. Құбырларымыз да бар. Оған тек қана жаңағыдай техникалық шарт алып тікелей қосуға болады. Газ мәселесі 24 жылдың бірінші жарты жылдығына дейін оны толықтай қамтып бітеміз деген сондай жоспар бар. Бізде қазір мынау қалада 100% құбыр тартылып қойған, бірақ жекеменшік үйлерге тарту жұмыстары әлі қалып отыр, бір 400-500 үйдей. Соларды қазір қосып жатырмыз, газ жүйесіне қосып жатырмыз. Жалпы Ерсейт Ермекұлы мынау Түркістан қаласының тұрғындары үшін бұған дейін де көптеген мәселелердің бірі болып келген, бұл ауызсу мәселесі болатын. Өйткені мынау Түркістанда ауызсуды түркістандықтар Кентаудан алып ішеді. Жалпы осы халықты сапалы ауызсумен қамту бағытындағы атқарылып жатқан жұмыстарға тоқталсаңыз. Жалпы біз мынау біздің қаламыз Түркістан қаламыз су көзі мына Түркістан қаласында. Біз Түркістан Кентау қаласында деген біздің Түркістан қаласының су көзі, суды біз мынау қасымыздағы Кентау қаласынан аламыз. Бізде мынау Кентау қаласында бір есек су кең орны бар. Ол жақтан жаңа 600 метрлік диаметрлік құбырмен Түркістан қаласына су келеді. Содан бізде қалада резервуарлар бар. Соған су жиналып, сосын жаңа халыққа құбырларымен беріледі. Жалпы бізде қала бойынша 38320 абонент бар. Ол абоненттердің толық сумен қамтылған. Бірақ бізде бір проблемалық мәселе бар. Ол
60-70 жылдары салынган ескі құбырлар. Олар жаңағыдай апаттық жағдай орын алып жатады. Одан бөлек бізде мынау жаңадан қоныстанған елді мекендер, мынау қаланың шеткі аймақтағы да аудандарда жаңадан құрылысы жүріп жатқан жеке меншік тұрғын үйлердің қамту мәселесі бізде сол мәселе болып тұр. Ол бойынша да біз мынау 2019 жылдан бері жобалық сметалық құжаттар әзірленіп, қазір таңда осы 2021 жылдан бастап құрылыс жұмыстары басталған нысандар бар. Қазір біз ауыз су бойынша 5 нысанда жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Ол мынау қаланың ішіндегі ескірген құбырларды реконструкциялау, замена ауыстыру, ескі құбырлар жаңа бұрынғы ескі құбырлар жаңа чугун құбырлар болмаса металлический жаңағыдай темір құбырлар сол темір құбырларды қазіргі заманауи пластикалық құбырларға ауыстыру себебі пластикалық өздеріңіз білесіздер пластикалық құбырлар жаңа коррозияға жаңа шірмейді жер астында жатады одан кейін мынау сыртқы сырттан келетін зақымдарға төзімді құбырлар болып табылады. Сол бойынша жұмыстар атқарылып жатыр. Атап айтатын болсақ, біз мынау хлоп завод аймағы, одан бөлек бізде мынау Яссы Шабғар шағын аудандарының аумағында, Рем завод аумағында, одан бөлек мынау бірінші, екінші Мөлтөге ауданы аумағында сол ескі құбырларды ауыстыру өзі біздің жаңағыдай баяғыдан тұрып келе жатқан тұрғындарға сондай жаңа су жүйелерін жүргізу жұмыстары атқарылып жатыр. Ол нысандар 2021 жылы басталған, 2021, 2022, 2023 жылы толықтай аяқталады. Қазір ол нысандарға да республикалық бюджеттен қаржы қаралған сол бағытта біздің бөлім тарапынан бақыланып күнделікті сапасына мерзімде аяқтауына жұмыстар қадағаланып отыр. Ауыз су бойынша айта кейін, ауыз суды біз толықтай 23 жылы аяқтасақ деген сондай жоспар қойып отырмыз. Енді ол өмір бір жерде тұрмайды, айттым ғой, жаңадан қоныстанған аймақтар ғана қалуы мүмкін, бірақ басқа жерлердің барлығын біз толықтай сапалы ауыз сумен. Қазір 99% дедім ғой, сумен қамтылып тұрған, бірақ сапалы ауыз сумен қамтылып тұрған біз 85%. Соны біз 99%-ға жеткізуіміз керек, сапалы құбырлармен, сапалы ауыз сумен қамтуды. Ол жаңа 23 жылдың аяғының соңына дейін біз соны жоспарлап отырмыз, соны аяқтаймыз деп. Ерсей Дермекұлы, алда үлкен маусым, бұл жылыту маусымы келе жатыр. Түркістанда көптеген көп қабатты тұрғын үйлер бар, жаңадан салынып жатқан мөлтек аудандар бар. Жалпы осы халықты жылумен қамту бағытында жылу қазандықтарын жаңғырту және жылу жүйелерін қайта қалпына келтіру бағытында қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Осыған тоқталып өтсеңіз. Жалпы мына Түркістан қаласы 100% қазір таңда жылу маусымына дайын. Біз Түркістан қаласы бойынша 10 жылыту қазандығы бар. Бір жағдай үлкен қазандық, қалғандары 9 модульдік қазандықтар. Ол мынау өздеріңіз білесіздер, жаңа әкімшілік іскерлік орталықтағы үйлерді, одан кейін мынау Отырар шағын ауданындағы көп қабатты тұрғын үйлер жылумен қамтылады. Одан кейін мынау бюджеттік мекемелер орталықтандырылған жылу жүйесіне қосылған. Жалпы біз қазандықтардың барлығы газ, табиғи газ отынымен жылытылады. Мынау Қазтрансгаз аймақ мекемесімен бізде келісімшарт түзілген. Одан бөлек бізде жаңағыдай бюджеттік мекемелер бар, мектептер, ауруханалар, балабақшалар. Толық жаңағыдай
неден опрошовкадан өткөн жылы маусумуна дайын. Бизде одан бөлөк 22 шахырым магистралдык құбыр, 71 шахырым ішке орам құбырлары бар. Оның барлығы жаңағыдай опрошовкадан жуып шайудан өткөн, қысымдықтан өткөн жылы маусумуна жалпы дайынбыз. Бизде қазір былтыр ондай мәселе бізде алдыңғы жылдарда болған. Біз 2021 жылы осы құбырларды жаңарту арқылы, жаңа 1-ші, 2-ші мөлтек аудандағы ішкі орамдық құбырларды жаңарту арқасында қазір біз жылу сапасын көтеруге қол жеткіздік. Жалпы мынау өздеріңізге белгілі, мынау бізде ондай мәселелер туындаған. Мынау бізде 1-ші, 2-ші мөлтек ауданда құбырлар ескі болған. Ол 21 жылы мемлекеттен қаржы қаралып, ол құбырлардың толықтай жаңартылған. Оның жаңағыдай жауып ашатын крандары толық барлығы жарамды күйде жаңасы орнатылған. Енді 21 мен 22 жылғы жылу маусымында бізде ондай проблемный өзекті мәселе болған жоқ. Бәрі жақсы күйде жылу маусымы өтті. Енді мынау 23 жылы сондай сөйтіп жаңағыдай жоғары деңгейде, жоғары дәрежеде жылу маусымы атқарамыз деп ойлаймын. Ерсейіт Ермекұлы, жалпы мынау көпшілік келген, яғни Түркістанды өз көзімен көрген адамдар шын мәнінде көріп куә болып отыр. Осы аз ғана уақыттың ішінде шын мәнінде Түркістан көгалданған, көкке оранған қалалық болды деп айтуға болады. Өйткені саябақтардың да, жол бойындағы аллеялардың да көптеп салынып жатқаны белгілі. Оның үстіне жаңа ғана сөз барысында айтып өттіңіз, биыл түркістандықтар жалпы осы қалыптасқаннан бері 100 мыңнан астам ағаш отырғызды деп. Жалпы осы абаттандыру, саябақтарды қайта қалпына келтіру, жаңа саябақтар салу бағытында қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Жалпы бізде Түркістан қаласында 524 гектар көгалымыз, саябақтарымыз, скверлеріміз, аллеяларымыз бар. 30-30ға жуық саябақ, 30 аллея мен сквер. Одан бөлек мынау көше бойларында 29 көше бойында бізде сондай көше бойындағы көгалдандыру аймақтары бар. Оның бәрін жаңағыдай өздеріңіз білесіздер, күтіп ұстауға, басқаға ағын су қажет. Жалпы мынау Түркістан қаласының микроклиматын өзгертуге, адамдардың жаңағыдай қолайлы өмір сүруіне жағдай жасау мақсатында бұл үлкен жаңағыдай өзіміздің елбасының өзі осыған аса мән беріп отыр. Одан қаласының облыс басшылары, қала басшылары осыған көңілдерін бөліп отыр. Сол бағытта бізде бір шама жұмыстар атқарылып жатыр. Бізде мынау қала жүйесінде каналдар жүргізу, одан қалса мынау гидранттық жүйе дейміз, қалада гидранттық жүйелер жүргізу, сондай жұмыстар атқарылып жатыр. Бізде жалпы қала бойынша 22.5 шақырым каналдық ирригациялық жүйелеріміз бар, каналдық жүйелер дейміз. Мынау R33, R32.2, R33.2 деген сондай каналдарымыз бар. Одан бөлек бізде мынау өзім айтып кеткендегідей гидранттық жүйелер бар. Жалпы осы гидранттық жүйелер 6 кезеңнен тұрады. Қаланың суландыру жүйесі. Жалпы бізде жоспар 622 гектар жерді суландыру жұмыстарын атқару. Қазір 1-ші, 2-ші кезеңде жұмыстар сондай атқарылып жатыр. Қазірде бізде 1-ші кезеңде атқарылатын жұмыстар толықтай атқарылды. Келесі жылдан бастап біз мына қаланың Отырар мөлтек ауданы, одан қалайтын мынау Ажыдыхат шағын аудандарын осындай гидранттық жүйемен, бұрынғы мына Жуковский дейміз, қазіргі Қазбек би көшесінің екі беті, сол аймақтарды, мына ботаникалық сад
аймағы, солардың бәрін осы гидранттық жүйемен суландырамыз деген ондай жоспарымыз бар. Ол жоспар жаңа іске асып жатыр. Ол аудандарда жаңағыдай гидранттық жүйе толықтай жүргізіліп, жаңа уже қолданысқа берілді. Енді мынау қазір күз мезгілінде мынау тал егу науқаны басталады. Осы ноябрь айының бірінен бастап, қараша айының бірінен бастап солда жаңағы жаппай қала бойынша ағаш талдар егеміз. Былтыр біз мысалы 100 мыңнан астам қалаға көшет еккен болсақ, соның 80% жаңағы өнім өсіп өніп кетті. Бір 20% бізде шығын бар. Ол жаңағы судың тапшылығына байланысты, басқаға сонда климаттық жағдайларға байланысты сондай болды. Енді біз соны алдыңғы жылдар болдырмау үшін жаңағы осындай гидранттық жүйені жүргіздік. Енді су тапшылығы сезілмейді деп ойлаймын. Осы гидранттық жүйе арқылы біз жаңағыдай көгалдандыру, жаңағы тал егу мәселесін осы Түркістан қаласында атқарамыз деп ойлаймын. Одан бөлек бізде саябақтардың құрылыстары жүргізіліп жатыр қазір. Бізде мынау ескі қала аумағында мынау Төле би саябағы, мынау шатқал саябағы, отбасы саябағы, сол саябақтардың қазір құрылысы жүріп жатыр. Осы жылдың соңына дейін пайдалануға беріледі. Одан бөлек мынау Майкотов көшесінің бойын абаттандыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Мынау Сатарханов көшесінің екі жағын көрдіңіздер, жаңағы линейный парк деп жатамыз. Соған ұқсатып мынау Майкотов көшесінің бойында сондай көгалдандыру жаңағы жұмыстары, тротуар салу, аяқ жол, жаңағы велосипед жолдарын салу, одан қала берді жаңағы тұрғындардың демалып тұруына арнайы орындықтар сондай орнатылып жатыр. Одан бөлек мына талдар егіліп жатыр. Жаңағы жолдан келетін жаңағыдай шаң, одан болса жаңағы көліктерден шығатын жаңағы дыбысты азайту үшін жаңағы үйлерге жолдың бойында талдар егіліп жатыр. Ол әрі жаңағыдай өздеріңіз білесіздер, талдар углекислый газды өздеріне алып таза ауа, жаңағы кислород шығарады. Ол жаңағы бірден бір денсаулық кепілі, жаңағы қаланың жасыл аймаққа айналуына себеп. Одан кейін бізде жаңағы арнайы мекеме бар, жасыл аймақ. Жасыл Түркістан. Оның аумағы қанша? Бұл жалпы осы қаладағы осы көгалды күтіп ұстауға арналған арнайы бізде жасыл Түркістан мекемесі бар. Бұл қаладағы мынау бүкіл саябақтарды, одан бөлек линейный парктерді күтіп ұстайды. Ол өздеріңіз білесіздер, мынау бізде Жібек жолы паркі бар, мынау жаңа қала аумағында. Одан бөлек мынау біздің тұңғыш президент саябағы бар. Одан бөлек мынау бізде дендро саябағы бар, бұрыннан келе жатқан жібек жол саябағымыз бар. Осы биыл ашылған денсаулық саябағы бар. Солардың барлықтарын саябақтарды, аллеяларды сол жасыл Түркістан мекемесі күтіп ұстайды. Жалпы жаңағыдай шөп ору, талдар қырқу, формовкасын жасау, одан мына гүл егу, гүлдерді егу жұмыстарын, сондай толықтай қаламыздың жаңа әдемі болуына сол мекеме жауапты десек болады. Ең бірінші кезекте бұл кез келген қала тұрғындары үшін маңызды мәселе бұл қаланың санитарлық тазалығы. Жаңа көше бойларын аралағанда көріп жатырмыз, әрине қоқыстарды тастайтын орындар, тіпті жеке-жеке тастайтын арнайы тазалық орындардың белгіленген екен. Осы бағытта жалпы мынау қаланың тазалығын
ұстап тұру, оны күнделікті жаңағы тазалау бағытында және алдағы қыста қар тазалау маусымы келе жатыр. Ондай жұмыстарда жалпы қанша мекеме жұмыс істеп жатыр? Осы уақыттағы жұмыстарды толыққанды айтып өтсеңіз. Өзіңіз білесіз бе, Түркістанның ауа райы сәл жаңағыдай не бұл желі бар, жаздың күні ыстығы бар, қыстың күні жаңағы аязы бар деген сияқты желі бар. Соның барлығына жаңағыдай қазір біз сол мына егіп жатқан талдарымыздың өзін, кустарник бар, гүлдерінің өзін біз осы климатқа зерттеп бар, осы климатқа лайықсын, осы климатқа сәйкес келетін талдарды уже егіп жатырмыз. Мына өзіміздің жаңа қарағаш, тұт талы, одан кейін мынау айланд талы, мынау емен талы, сондай талдарға жаңа одан кейін мынау терек сол талдарға басымдық беріп жатырмыз. Одан бөлек жаңағыдай шыршалар, сасна дейміз, олар да егіліп жатыр, бірақ біз основной жаңағы күшті көңілімізді жаңағы өзіміздің жергілікті талдарға жаңағы тез алып кететін осы климатқа шыдамды талдарға көңіл бөліп отырмыз. Өздеріңіз білесіздер, мынау біздің қаламыз Түркістан қаласы туристік бағытында дамыту, рухани астана, мынау бүкіл Қазақстан елінен одан қала беріп мынау алыс жақын шетелдерден қонақтар келеді. Ол қонақтарға жаңағыдай жақсы әсер, біздің қаламыз туралы жақсы әсер қалу үшін жалпы тұрғындарға да қолайлы жағдай жасау үшін біз мынау ең басты мынау тазалық мәселесіне өте қатты көңіл бөлуіміз керек. Ол мынау біздің қала көшелеріміздің тазалығы, мынау парктеріміздің, демалыс аймақтарының тазалығы. Соған көңіл бөлуіміз керек. Ол бізде мынау қалада екі мекеме қызмет жасайды. Біреуі Түркістан жарық мекемесі, біздің коммуналдық мекеме. Және жекеменшік мекеме, жаңағы Шымкент спецкомплекс деген мекеме, екі мекеме бізде қалада мына тазалық жұмыстарын атқарады. Жалпы тазалық мекемесінде 311 қызметкер бар. Жаңағы Шымкент спецкомплексте 250 қызметкер бар. Жалпы 80-нен астам техника қызмет жасайды. Мынау қаланың көшелерін сыпырып тазалау, мынау ирригациялық латоқтарын ішін тазалау, мынау аяқ жолдарды тазалау жұмыстарын, одан қалып мынау көшедегі мусорларды шығару жұмыстарын атқарады. Күнделікті жаңағы өздеріңіз білесіздер, таңғы 6-дан бастап жұмысқа шығады, кешкі мезгілде де жұмыстар атқарады. Бізде жалпы қалада 845 шақырымды құрайтын 785 көше бар. Соның толықтай біз жаңа тазалығын қамтып отырмыз. Одан бөлек бұл мекемелер жаңа қыс мезгілінде көшелерді қардан тазалау, қардан күреу, одан мынау тұз қосылған жаңағы құм себу тайғаққа қарсы сондай жұмыстарды атқарады. Жалпы осы қаланың тазалығына тұрғындардан осыны пайдаланып отырып айтатын едім, біздің қаламыз біздің өзімізге ең бірінші кезекте біз өзімізге қажетті тазалық. Әрқайсымыз осы қоқысты арнайы жәшіктерге тастап, жаңағы айтамыз ғой, баклажкілерімізді қай жерге тастап кетпей, осындай тазалыққа үлес қосуларыңызды сұранар едім. Бізде ондай жобалар бар. Қазір біз мына бізде полигон бар. Мына қала сыртында үлкен полигон бар. Ол жерде жаңағыдай біз қазір қоқыстарды сұрыптаймыз. Бізде әлі жаңа переработка дейді ғой, жаңа өңдеуі жоқ, бірақ бізде сұрыптау бар. Мысалы біз жаңа қағаздарды бөлек, пластикті бөлек, одан темір, ағаш заттарын, шыны заттарын бөлек сұрыптаймыз. Одан сол сұрыпталған заттарды мына өңдеуші зауыттарға, мына бізде Ордабас ауданында Бадам елді мекенінде пластик өңдейтін завод бар, индустриальный зонада, индустриалдық аймақта.
пластик өнімдері сол жаққа өткізіледі. Содан жаңа өнделіп шығады. Сондай сияқты жаңа темірді темір қалдықтарында, жаңа қағаз қалдықтарында бәрі өнделіп жатыр. Бірақ бізде ондай қазір дәл қазір бізде ондай өндіріс жоқ Түркістан қаласында. Бірақ бізге инвесторлардан қазір таңда жобалар түсіп жатыр. Қазір бірнеше жоба қаралып жатыр. Сол жобалардың қайсы тиімділігін біздің аймаққа қайсы тиімді болады, соны таңдап алып, сол жобамен жұмыс жасайтын боламыз. Ерсейт Ермекұлы, мынау алтын уақытыңызды бөліп, біздің арнаға арнайы сұхбат берген үшін алғысымызды айтамыз. Қаланың жалпы негізгі діңгегі бұл инфрақұрылымы, сондықтан рухани астанамыздың болашағында жайлы тұрғындар үшін үлкен және еліміздің мақтанышы боларына сенімдіміз. Еңбектеріңіз берекелі болсын. Қымбатты теледидар көрермендері, біз сіздермен қоштаспаймыз. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.